Баршаңызға сәлем, каналға қош келдіңіздер. Бүгін біз осындай синнабон тоқаштарын пісіреміз. Барлық керек өнімдерді видеоның астына толықтырып жазып кетемін. Каналға тіркеліп, міндетті түрде соңына дейін көріңіз. Бізге керек өнімдер ұн, қант, жылы сүт, ерітілген сары май, жұмыртқа, ашытқы және шым тұз. Ең алдымен нан ашытамыз, оған арнайы үлкенірек ыдыс алып, жылы сүтімізді құямыз. Оған шым тұзды саламыз, ашытқыны саламыз. Жақсылап араластырамыз. Араластырғаннан кейін бетін 1-5 минутқа жауып қоямыз. Ашытқымыз кішкене жұмыс жасау керек. Уақыт өткеннен кейін біздің ашытқы көтерілді. Енді бұған ерітілген сары майды қосамыз. 1 дана жұмыртқа және 130 грамм қант. Жақсылап араластырамыз. Енді осыған алдын ала електен өткізілген ұнды саламын. Бізге 500-600 грамм ұн кету мүмкін. Алдын ала венчикпен араластырып аламын. Одан кейін ақырындап қолмен қамыр илеймін. Қамырымызды жақсылап басып біріктіріп алдық. Ол бізде осындай жұмсақ және ауыр нығыз болып шығады. Бұны енді 40 минуттан 2 сағатқа дейін жылы жерге қоямыз, қамырымыз көтерілгенше. Уақыт өтті, біздің қамыр осындай үлкен болып көтерілді. Енді бұны біз дастарханға түсіреміз. Кішкене ғана ұн жағып алыңыз да. Нанды баспаймыз, осы көлемінде жаямыз. Формасын сақтаймыз. Біз тік төртбұрыш қылып жаямыз. Міне қамырымызды жайып алдық. Қалыңдығы 1,5-2 см болатындай тік төртбұрышты формасында. Енді бұған ерітілген сары май, маргарин немесе осындай жұмсақ еріп тұрған маргаринді немесе сары майды жағуға болады. Міне қамырдың бетіне жауып шықтық. Барлығы 50 грамм май кетеді. Енді 150 грамм қантты және 15 грамм корицаны аламыз. Бұнда 15 граммда 1 пачка болады. Салып, жақсылап араластырамыз. Жақсылап араластырып алдық. Енді осы қамырымыздың бетіне барлығын сеуіп шығамыз. Шет-шетінің барлығына себеміз. Майды жаққан кезде мына жоғар жағынан осындай 0,5 сантиметр немесе 1 сантиметр жолақ қалдырып қойыңыздар. Өйткені бұны қазір біз рулет қырып ораймыз. Сол кезде қамыр бір-біріне жабысу керек. Бетіне сүйіп шықтық. Енді қолмен осылай қалауыңыз бойынша тегістеп шығуыңызға болады. Тегістеп шыққаннан кейін шетінен осылай рулет қып ораймыз. Біз шетінде 0,5 сантиметр қалдырып қойдық қой мұны. Сол осы нанға осылай жабысу керек. Енді ақырын үстелге бір дөңгелетіп жібереміз. Тегістелу үшін бәрі бірдей формада болу үшін. Енді қамырымызды өте өткір пышақпен осылайынан керегінше өзімізге кесеміз. Өткір пышақпен осылай бірдей көлемде кесіп шығамыз. Тоқаштарымызды керекті көлемде кесіп алдық. Енді осындай арнайы противенге саламыз. Бетіне пергамент қағаз салсаңыздар да болады. Арасын кішкене алшақтау қылып қоямыз. Қараңыздар, қандай әдемі болып шықты. Міне тоқаштарымызды арнайы противенге салып алдық. Арасын алшақтап қойыңыздар. Себебі бұл үлкен болып көтеріледі. 180 градуста 25 минут пісіреміз. Синнабонның бетіне арнайы кремін дайындаймыз. Онда менде 150 грамм қант ұнтағы және 250 грамм 20% сметана. 20%, 30%, 15% да ала берсеңіз болады. Екеуін бір-біріне қосамыз. Одан кейін венчикпен жақсылап араластырамыз. Біздің крем осындай сұйық болып шығады. Міне біздің синнабондар пештен шықты. Ол 5 минут пештен кейін суып тұрды. Енді бетіне арнайы қаймағымызды жағамыз.
жақсылап тұрып молынан бір қабат қылып жағып шығамыз. Одан кейін екінші айналымда тағы да бір рет жағып шығамыз. 20 дана тоқаштай шығады. Қараңыз, қандай әдемі, тәбетінде ашады. Бетіндегі сметанный кремі ағып тұр. Жұмсақ, өте жұмсақ. Дәмді, иісі деген керемет. Осыны пісірген кезде бүкіл үйдің иісін, хош корицаның иісі алып тұрады. Шаймен, кофемен және құр өзінде жесеңіз өте дәмді. Міндетті түрде осы менің рецептім бойынша жасап көріңіздер, ауызашарға жасап көріңіздер. Өте керемет. Бәріңіздің көңіліңізден шығатынына сенімдімін. Каналыма тіркеліп, видеоға лайк басып, соңына дейін көргендеріңізге рахмет.